Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда жекжат, көршілер, әріптестер мен дос жарандар. Сіздерді асқар тау әкеміз Жанаттың 50 жас мерейтойына арналған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 19 тамыз 2023 жыл сағат 16:00-де. Астана қаласы, Балқантау көшесі, 145 үйде өтеді. Той иелері: жұбайы, балалары. Осы әніммен жолдаймын, әке жаным. Келіңіздер, қуанышымыздың куәсі болыңыздар. Жетпес байлығым бағым.